İran İslam Respublikası'nın 4-4'ten 8 yıl baskarğan Mahmud Ahmadinejad bilik basına kaytıp oralı mümkün. Президенттіктен кеткеннен кейін жоғарғы оқу орнында дәріс оқып жұмысына қоғамдық көлікпен қатынайтын экс-президент мамырдың 19 күні өтетін президенттік сайлауға үміткер ретінде қайтадан тіркелді. Махмуд Ахмадинежад президент кезінде Иран мемлекеттік ядролық бағдарламасын қолдап, бұл саланы қауіпсіздік мақсатында дамыту қажет деп есептеген. Сол үшін ақш пен батыс елдері Иранға экономикалық санкциялар салған. Экс-президент өз елдерінде әйелдер мен ер азаматтардың құқықтарын теңестіремін деп дінбасылары тарапынандағы сынға ұшырады. Кедей отбасынан шыққан Махмуд өте өмірде қарапайым. Биліктен кеткен соң туған қаласына оралып, бос уақытында тіпті қой да баққан.